сақ массагеттер парсы патшасы кирді талқандаған жыл біздің заманымыздан бұрынғы 530 жүз отызыншы жылы тұмар ханша жау әскеріне қарсы шабуылға шығып шайқаста бұрын жеңілуді білмеген кир патшаның әскері біздің заманымыздан бұрынғы 530 жүз жылы тас талқан болып жеңіледі патшаның өзі тұтқынға түсіп сақтардың қолынан қаза табады орта ғасырлық сауран Созап, сайрам қалаларының орналасқан аймағы оңтүстік қазақстан бір мың жылы жарық көрген сарыарқаның кімдігі екендігі кітабының авторы Мәшхүр жүсіп көпейұлы ақын қазақ халқының ең шұрайлы жерлерінің ресейдің еуропалық бөлігінен қолын саударылған шаруаларға тартып алынып берілуіне қарсы тұрды 1907 жылы қазан қаласында үш кітабы жарық көрді соның бірі сарыарқаның кімдікі екендігі кітабында автор тарихи деректер негізінде дала өлкесінің байырғы тұрғындар қазақтарға тиесілі екендігін дәлелдеп шыққан патшалық билік өкілдері бұл кітаптың барлық таралымын жойып жіберді ал ақынның өзін саяси сенімсіздер тізіміне енгізді басқа кітаптарында ақын сөз бостандығы мен халық ағарту ісі мәселелерін көтерді жиырмасыншы ғасыр басында отаршыл өкімет билігінің атына жолданған ірі көлемді петиция қарқаралы бір жылы қарқаралы қаласына жақын жердегі қоянды жәрмеңкесінде беделді қазақ өкілдерінің съезі өтіп халық атынан петиция дайындалды петиция қарқаралы қаласынан бір мың тоғыз жылғы жиырма екінші шілде күні жергілікті пошта телеграф арқылы патшаның өз атына жолданды оны жазуға белгілі саяси қайраткерлер әлихан бөкейхан ахмет байтұрсынұлы жақып ақбаев міржақып дулатұлы темірғали нұрекенов тағы басқалар белсене атсалысты қарқаралы петициясында өлкенің әкімшілік басқару жүйесін қайта қарау азаматтық және сот істерін қазақ тілінде жүргізуді заңды түрде бекіту отаршыл аппарат шенеуніктерін қысқарту жоғарғы билік органдары мен мемлекеттік думаға қазақ депутаттарын сайлауға қатыстыру талаптары қойылды арабтарға қарсы күресте әбу Музахим сүзеген атанған түргеш қағаны сұлу қаған бұланты өзені бойында болған шайқас қалмақ қырылған жоңғар хандығына қарсы ұзаққа созылған күресте бір мың жеті жүз жылы ұлытаудағы бұланты өзенінің бойында қарасиыр деген жерде қазақ жасақтары ірі жеңіске жетті қанды шайқас болған жердің аты қалмақ қырылған деген атаумен де қазақ халқының есінде тарихи атау ретінде мәңгі сақталып қалды бұланты өзені бойындағы жеңістің баға жетпес зор маңызы болды ол жауынгерлердің моральдық рухын әлдеқайда күшейтті бұланты шайқасындағы жеңіс жалпы халықтың жүрекжарды қуанышына ұласты Қақарлы жауға қарсы күресте бүкіл халықтың күш жігерін әлі де біріктіре түсіп нығайта беруге деген ұмтылысына тың серпін берді. 16 ғасырдың басында билік құрған қасым тарихи рашидиде айтылғандай қасым хан жошы ханнан кейін ешкім жете алмаған бүкіл дешті қыпшақтағы қуатты әміршіге айналып даңқы мен құдіреті артты қасым хандық билікті нығайтуда салт дәстүр мен заңдылықты сақтауда ірі табыстарға жетті қасым ханның қол астындағы халық саны мұхаммед хайдар деректеріне сәйкес бір миллион адамнан асты ол үш жүз мың адамға дейін қарулы жауынгер шығара алды батыс қыпшақ бірлестігі құрылған аумақ дунайдан еділге дейін он екінші ғасырдың басында қыпшақтар алдайдан дунайға дейінгі бүкіл далалық аумаққа үстемдік етті бұл аумақ дешті қыпшақ даласы деп аталды дешті қыпшақ даласы екі ірі бірлестікке бөлінді тоқсап әулеттік руы басқарған батыс қыпшақ бірлестігі дунайдан еділге дейінгі аумақты еленді. еділден алтайға дейінгі аумақты қоныстанған қыпшақтар шығыс қыпшақ бірлестігін құрды оны ел бөрілі руынан шыққан хандар басқарды ұлы отан соғысы жылдарында тары өсіруде жоғары нәтижеге жеткен шығанақ берсиев әр гектардан 220 жүз центнерден өнім алды ал бұл жердегі Просковия ангелина украин кісірінің атақты механизаторы алпысбаева Датскова дәнді дақылдардан мол өнім алғандар 568 жүз жылы түркілер мен византия арасында әскери сауда келісімі жасалды парсыларға қарсы 568 жүз алпыс түркі елшісі манияқ византияға қағанаттың елшілігін басқарып барды император сарайы түркі елшілігін аса жоғары құрметпен қабылдады түркілер мен византия арасында парсыларға қарсы әскери сауда келісімі жасалды кері қайтқанда маньяхпен бірге византия елшісі земарх қаған ордасына келді сырдария бойында дәуірлеген қалалардың бірі сауран өз атауын сақтап қалған сауранның қалдықтары түркістан қаласынан солтүстік шығысқа қарай 25 шақырым жерде жатыр қала туралы бірінші деректер 10 ғасырдан белгілі 10 ғасырда өмір сүрген белгілі араб тарихшысы макдиси қаланы былай деп сипаттаған сауран бірінен кейін бірі жеті қабырғамен қоршалған үлкен қала оның рабады бар үлкен мешіт ішкі қалада орналасқан ол гүздер мен қыпшақтарға қарсы құрылған шекаралық бекініс қамал 15-ші ғасырдың бірінші жартысында жошы ұрпағы билігі кезінде сауран тіпті ақорданың астанасы болған қалада 1320 жылы қайтыс болған ақорданың ханы сасы бұға жерленген астаналық орталық рөлін сауран кейінгі кезде де сақтап келген 15 бесінші ғасырдың ші, -ші жылдары қаланы алғашқы қазақ хандарының бірі жәнібектің ұлы Иренші сұлтан билеген 16 ғасырдағы сауранды рузби хан толық сипатталған екінші мәтін археологиялық зерттеулерге қарағанда 9 тоғызыншы ғасырларда қазақстанның оңтүстік және жетісудың оңтүстік батыс аймақтарында қалалық мәдениет дамыған қытай жылнамаларында испиджаб қаласының аты кезігеді бұл қала Махмуд қашқаридің жазуына қарағанда сайрам деп аталған қала қазіргі кезде де сайрам деп аталады қала маңындағы қыстақтарда диқандар тіршілік еткен қалалар және олардың аймағындағы қыстақтар далада аудандардағы жартылай көшпелі мал өсірушілермен тікелей байланыста болған осы кезде 6-9 ғасырлар жоғарыда аталған аймақтар әлеуметтік экономикалық өзгерістерге бет бұрады екіншіден қала тұрғындары мен дала тұрғындарының арасында экономикалық байланыс дамиды екінші мәтін бойынша ғасырлық сайрам қаласы орналасқан аймағын анықтаңыз оңтүстік қазақстан Мән мәтін бойынша орта ғасырларда сауран қаласының гүлдену себебі астаналық рөлді атқаруы бірінші мәтін бойынша сауран қаласының орналасқан аумағын анықтаңыз оңтүстік қазақстан мән мәтін бойынша хронологиялық ретін анықтаңыз бұл жерде в нұсқасы дұрыс бірінші қала туралы бірінші деректер белгілі болды жошы билігі кезінде сауран ақорданың астынасы болған сауранды рузби толық сипаттаған мән мәтін бойынша дұрыс дәйектерді анықтаңыз бұл жерде д нұсқасы дұрыс махмұд қашқари сайрам қаласы туралы жазған бір мың жылдың жаз айында екі топқа бөлінген қытай әскерлері қазақ даласына басып кірді алғашқы шайқас бір мың жеті жүз жылдың мамырында шаған оба аумағында болды шайқаста қазақтар жеңіліп батысқа қарай шегінді қарқаралы тауларындағы жарлы өзенінің жағасына күш топтастырған қазақ әскері тағы да жеңіліске ұшырайды нұра өзенінің жағасында қожаберген батыр мен әмір сананың біріккен қолы да қытайларды тоқтата алмады осындай жағдайда баянауыл тауларында әскер жинаған абылай бөгенбайды қолбасшы етіп қытайға қарсы шайқасқа аттанды баянауылдың батысындағы шетерте өзенінің бас жағында син әскерлері зор шығынға ұшырайды осы оқиғадан кейін бұл жер шүршіт қырылған деп аталып кетті осы жылдың қазан айында нияз таулары маңында бөгенбай батырдың жасағы қытайлықтармен тағы да шайқасты қытайлықтардың қазақтарды жылдам талқандаймыз деген жоспары іске аспай қазақ жерінен кейін шегініп кетті бір мың жетінші жылдың жазында қытай әскері тарбағатай таулары арқылы тағы да қазақ жеріне басып кірді олар біртіндеп семей бекінісі орналасқан ертіс бойына дейін жетті абылай әбілпайыз сұлтандар қытайлықтармен келіссөз жүргізіп цинь империясымен бейбіт байланыс жасауға мүдделі екендіктерін білдірді қытайдың әскери басшылығы мұны мақұлдап пекинге қазақ елшілерін жіберуді ұсынды бір мың жеті жүз жылдың қыркүйегінде қытайға қазақ елшілері аттанды қазақтар тарбағатайды қазақ қонысы ретінде мойындауын талап етті келісім дипломатиялық дәстүрді сақтай отырып жасалғандықтан екі елдің арасындағы келісім ретінде тарихта қалды абылай патша үкіметімен де қытаймен де бейбіт қатынастарды сақтауға күш салды ол өзінің бодандықты мойындайтынын мәлімдегенімен іс жүзінде екі империяға да бағына қоймаған бұл қазақ елін күшті жаулардан сақтау үшін абылайдың қолданған саясаты еді қытайлықтардың қазақтарды жылдам талқандаймыз деген жоспарының іске асуына тосқауыл қойған жасақ басшысы бөгенбай аягөз маңы ертіс бойы жарлы өзені шідерті өзені шаған оба аумағында өткен шайқастарда қытайдың көздегені қазақтың құнарлы жерлерін елену мән мәтіндегі оқиғаның болған ғасырын анықтаңыз 18 ғасырдың екінші жартысы мән мәтін бойынша дұрыс дәйекті анықтаңыз бұл жерде д дұрыс қазақтар тарбағатайды қазақ қоныс ретінде мойындауын талап етті қытай және қазақ елдерінің арасында дипломатиялық келісім жасалды іс жүзінде екі империяға бағынғанымен олардың билігін мойындамаған тұлға абылай